Пандемия кезінде үйде қамалып отырған жандар үшін пианинода ойнау керемет ермек болмақ. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, Ұлыбританияда осы аспапқа деген қызығушылық бірнеше есе артқан. Бұл ұлттың индустриясы үшін жаңа мүмкіндік болып отыр, себебі соңғы жылдары осы сала мүлдем құлдырап қалған еді. Бұрындары пианиноға деген сұраныс көп кезде елде 350 шеберхана болса, қазір тек жалғыз ұстахана қалған. Бұл Йоркширде орналасқан Кавендиш пианос фирмасы. Пианиноны жасау үшін көп күш жұмсау керек. Мұны тек дәл пішіп жасау мүмкін емес. Кейде аспапты сезіну қажет. Пианиноны жасау үлкен өнер. Бұл 200 жылдық дәстүр мен тәжірибе. Мұны жоғалтып алуға болмайды. Шағын топ бұрынғы ангардың ғимаратында аспапты жасайтын құпияларын сақтап келеді. Әрбір пианино қолмен жасалады. Алайда барлық аспаптың бөліктері 230 шегін тартып құрастыру үшін 5 айдай уақыт қажет екен. I've been here just under a year now. And I think this is the third piano I've struck. Мен мұнда бір жылға жуық жұмыс жасаймын. Бұл шектерін тартып жатқан үшінші пианином. Жалпы 5-6 аспаптың түрлі жасалу процесінде жұмыс жасадым. Аспапты жасалу жолын бастан аяқ көргенге не жетсін? Аспаптың барлық шегі тарқатылып, жұмысы аяқталғаннан кейін пианиноны арнайы құрылғыға қосады. Құрылғы әрбір клавишті 5000 рет басып тексереді. Джейми Кулум жаханға танымал джаз орындаушысы. Ол Ұлыбританиядағы ең танымал пианист. Джаз орындаушысы ұсталардың командасымен кездесіп, олардың жұмысын өнерге балады. Бұл адам қолынан шыққан керемет туынды, ағаштан шыққан үн сондай әсем. Дубайдың әуежайында төлқұжатты тексеру 9 секундта жүзеге асады. Бет-әлпет пен көз тану технологиясының арқасында бұндай мүмкіндік туып отыр. Бірінші жолаушылар арнайы тіркеу қондырғысында биометриялық төлқұжатты тексеріп тіркелулері керек. Тіркеуден өткеннен кейін жолаушылар біздің жоғары технологиялық қызметтерімізді пайдалана алады. Олар ақылды турникеттер арқылы кедергісіз және жылдам өтеді. Сервистің іске қосылуы Дубайдағы тұру және шетелдіктердің істері жөніндегі бас басқармаға бастама болды. Пандемия кезінде көптеген әуежайларда жолаушылар аз болды, бірақ біз адамдардың үлкен ағымын өткізуге дайынбыз және бұл бізге оңай болады. Әуежайда 120-дан астам ақылды турникет орнатылды. Олар ұшу және келу аймақтарында орналасқан. Миллиондаған ағылшын балалары мен жасөспірімдері мектеп порталларына қайта оралды. Бұған дейін олар 2 ай бойы үйде сабақ өткізді. Бұл пандемия кезіндегі екінші ұзақ үзіліс болды. Мектептердің жұмысын қайта бастау Ұлыбританиядағы карантиндік шараларды кезең-кезеңімен жеңілдетудің алғашқы қадамы. Барлығы 4 кезең болады. Ата-аналар үшін бұл балалармен оқшауланған айлардан кейін толық жұмысқа орала алатындығын білдіреді. Лондон ауданындағы мектептердің бірінің директоры Саттын балалар сабаққа оралуға қуанышты екенін айтады. Мен көптеген балалардың қуанғанын көремін. Олар мектепке оралып, оқуын қайта бастағанына өте қуанышты. Бірақ біз олардың мінез құлқындағы кез келген сәйкессіздіктерге дайынбыз. Біз бұған да дайынбыз. Британдық ата-аналар, мұғалімдер, балалар психологтары, әлеуметтік қызметкерлер және жалпы қоғам балалардың мектепке оралуы керек екенін бір дауыспен айтты. Олар қазіргі шектеулерге соның ішінде жаппай тестілеуге және үлкен балаларға арналған маскаларды міндетті түрде киюге қарамастан бұған дайын болды. Әрине, балаларды мектепке қайтару оңай емес. Мұғалімдер, студенттер немесе отбасылар болсын, бәрі алаңдайды. Біз мұның бәрін байланыс арқылы шешеміз. Сондай-ақ біз адамдарды шешім қабылдауға барынша тартуға тырысамыз. Пандемия басталғаннан бері Ұлыбританияда вирустан 124500 өлім тіркелді. Бұл әлемдегі ең жоғары 5-ші, сонымен қатар Еуропадағы ең жоғары көрсеткіш.
Экваторлық Гвинеядағы әскери базадағы жарылыстар орнында іздестіру құтқару жұмыстары жалғасуда. Өлім саны 98-ге жетті. 600-ге жуық адам жарақат алды. Ондаған азамат іс-түссіз жоғалып кетті. Жарылыстар демалыс күндері Бата портындағы әскери казарма аймағында болды. Онда 250 мыңнан астам адам тұрады. Ел президентінің айтуынша, қаладағы барлық үйлер мен ғимараттар бүлінген. Ол жарылыстардың себебі динамит пен оқ-дәрілерге немқұрайлы қарау екенін айтты. Экваторлық Гвинея бұрынғы Испанияның колониясы, 1,5 миллионнан аз халқы бар кедей ел. Қазіргі уақытта аталмыш ел экономикалық күйзелісті бастан кешуде. Ауруханалар коронавируспен ауыратын науқастарға толы. Пандемияға мұнай бағасының төмендеуі қосылды. Шикізатты сату елдің кірісінің 3/4 бөлігін құрайды. Жарылыстардан кейін экваторлық Гвинея билігі халықаралық көмекке жүгінді. Испанияның сыртқы істер министрі гуманитарлық жүктерді дереу жіберуге уәде берді. Жапондықтардың басым көпшілігі биыл Токиода олимпиада ойындарын ұйымдастыруға қарсы шықты. Адамдар бұл вирустың өршуіне алып келеді ме деп алаңдайды. Сауалнаманы Жапонияның ірі Ирумитри Сибун газеті жүргізіпті. Респонденттердің 70% елде олимпиада өткізуге мүдделі екендіктерін мәлімдеді. Сонымен қатар респонденттердің 28% биыл жарыс болмауы керек деп санайды. Респонденттердің 90% ойын болған жағдайда адамдар көп жиналмаған немесе мүлдем тыйым салады. Тыйым салған қалайды. Өз кезегінде Reuters Жапон компаниялары арасында сауалнама жүргізіпті. Олардың 3/2 биылғы ойындарға қарсы екендігін айтады. Бұрын көпшілігі олимпиаданы өткізуді қолдап келген еді. Токиодағы олимпиада ойындары өткен жазда өтуі керек болатын. Пандемияға байланысты олар осы жылға ауысты. Олимпиаданың ашылуы 23 шілдеге, жабылуы 8 тамызға жоспарланған. Олимпиадаға 12 мыңнан астам спортшы қатысады деп күтілуде. Алты елден келген 80 жел аяқтар Сібір аязына қарсы шығып Байкал мұз марафонын өткізді. Ұзындығы 42 шақырымдық жол көлдің батыс жағалауынан шығысқа қарай созылды. Біз әрдайым жел аяқтарға мұнда рекорд орнатуға тырыспауын сұраймыз. Байкал жыл сайын әртүрлі болғандықтан жолдар түрленеді. Биыл ол мүлдем басқа. Көбісі көлмен жүздесу үшін жүгіреді. Пообщаться на бегу с озером. Потом сами так и пишут. Биыл ауа райы қолайлы болды. Желде қарда жоқ, аспанда ашық. Толық марафонға 60 спортшы, оның ішінде 6 әйел қатысады. Қалғандары қашықтықтың жартысын ғана бағындыруға шешім қабылдады. Трасса прекрасна. Жол әдемі. Біріншіден күн жарқырап тұр. Ауа райы да тамаша. Сапар алдында мен YouTube-ты көрдім. Онда қатты боран болды. Адамдар жолдың ортасынан сүрілді. Ештеңе көрінбеді. Қорқынышты, суық тұрғандай болды. Ал бүгін күнде керемет әуенде шарқалуда. Көл беті де тегіс. Марафонның жеңімпазы бұрынғы футболшы Алексей Смертин болды. Бұрын ол Ресей құрамасында өнер көрсеткен және тіпті оның капитаны да болған. Алексей қашықтықты 3 сағат 29 минутта жүгіріп өтті. Бұл марафон жылдамдық туралы емес, шыдамдылықтың көрінісі. Мен 5 жастан бастап футболмен мақсатты түрде айналыса бастадым. Сондықтан көбінесе осының арқасында аса қиындықсыз жүгіріп өтуге мүмкіндік алдым. Марафонға Швейцария, Франция және Жапониядан келген жүгірушілер де қатысты. Менің әкем әрдайым үлкенді кішілі армандарға қол созыңыз деп айтатын. Міне, менің де бір кішкентай арманым орындалды. Байкал марафоны 17 рет өткізілді. Әдетте оған 20 елдің спортшылары қатысады. Әдемі жылқылар, көрікті әбзелдер, қоңыраулар. Владимир облысының Крутово ауылында орыс үштігінің жанкерлері жиналды. Мұнда Владимирский тракт турнирі өтеді. Жарыстарға әртүрлі тұқымдардың жылқылары қатысады. Барлығы 7 команда өнер көрсетеді. Біздің үштік бұл асыл тұқымды жылқылар, және олар керемет тротерлерден кем емес, бірақ олар әрине жылдамдықпен бәсекелеспейді. Олар өздерінің барлық даңқымен көрсете алады. Үштік екі санат бойынша жарысады, мәнерлеп жүру және паркур кедергілерді жеңу.
Біз маршруттың тазалығын, аттың дұрыс басқарылуын, экипаждың немесе шананың жылқыларға үйлесімді сәйкестігін ескердік. Ат абзелдерінің қалай жабықталып орнатылғанын да ескердік. Как сбруя подогнана, не подогнана. Шабандоздың міндеті алдын-ала белгісіз маршрут бойынша үштікті жүргізіп шығару. Шабандоздар мұның екінің бірінің қолынан келмейтінін ескертті. Все делается руками, все учится, все практикуется, поэтому... Барлығы қолмен жасалады, бәрі үйренеді, бәрі жаттығады. Жылқы менің бұйрықтарыма сәйкес келу керек, онымен қаншалықты көп жұмыс істесең, соғырлым ол сені жақсы түсінеді, сәйкесінше басқару да оңай болмақ. Соответственно, управление становится мягче, плавней. Владимирский тракт 15-ші турнирін Багдарня ауыл шаруашылық мәдени туристік кешен өткізеді. Біз көптеген ғұрыс дәстүрлерін сақтағымыз келеді. Қазір ұрпақтың балаларының қолында айфондар, айпадтар бар. Олар бір-бірімен сөйлесуді тоқтатты. Мессенджерлерде сөйлесті. Міне, біз балаларға тіпті олардың ата-аналарына бұрынғыдай жақын болуға мүмкіндік берудеміз. Тройка, яғни орыс үштігі, әлемдегі жалғыз көп функционалды ерттеу. Орталық ат тез жүреді, ал бүйіріндегілер секіреді. Осы механизмның арқасында барлық үш жылқы баяу шаршайды және сағатына 50 шақырымға дейін дамиды. Үштік Ресейде шамамен 200 жыл бұрын пайда болды. Алеса, Алеса. Нигериялық ата-аналар көз жастарына ерік берді, бірақ бұл жолы бұл қуаныштың көз жасы. Өткен аптада Замфара штатында ұрланған 279 оқушының барлығын басқыншылар босатты. Бұл туралы штат губернаторы хабарлады. Қыздардың көпшілігі зардап шекпеген секілді, бірақ кем дегенде оны ауруханаға жіберілді. Көпшілігіміз аяғымызды жаралап алдық, сондықтан әрі қарай жүре алмай қалдық, олар жүрмейтіндерді атып тастайтындарын айтты. Біз өзеннен өттік, олар бізді бұталардың астына тығып, ұйықтауға мүмкіндік берді. Бұған дейін белгісіз содырлар 317 оқушыны ұрлап кеткендігі туралы хабарланған болатын, алайда кейінірек билік олардың бір бөлігі бұталардың арасына тығылуы мүмкін екендігін хабарлады. Енді ұрланғандардың бәрі үйлеріне оралды. Бұл ер адам 14 жасар екі қызымен қайта қауышты. Мен өте қуаныштымын, жаратқан бәрін ұйымдастырды. Біз бұл арқылы өтіп бәріне алғыс айтамыз. Содырлардың қандай тобы қыздарды ұрлап кеткендігі туралы хабарланбайды. Бұл зиянды тәжірибені Нигерияда бір кездері Боко Харам жихадшылары бастаған. Содан кейін басқа қарулы топтар қабылдаған. Әдетте ұрланған адамдар үшін төлем талап етіледі. Нигерия президенті оны қайта-қайта төлемеуге шақырады, өйткені бұл содырларды адамдарды ұрлауға итермелейді. Бұл жолы үкімет рақымшылық бағдарламасы аясында билікпен жұмыс істейтін, өз істеріне өкінген бандиттер қыздарды босатуға көмектескенін хабарлады. Еске салайық, демалыс күндері нигериялық содырлардың тағы бір тобы Ақпан айының ортасында Нигер штатында ұрланған 27 баланы босатқан болатын.